Бірінші шілдеден бастап импорттық аяқ киімдер міндетті түрде маркировкадан өтуі тиіс. Бұл талап тауар туралы тұтынушыға толық хабардар етеді және салықтан жалтаруды жөнге келтірмек. Яғни енді қазақстандық нарықта сапасыз тауарлардың легі күрт төмендейді дейді сарапшылар. Сонымен шетелден импортталатын аяқ киімнің сапасы қалай қадағаланады, шетел тауарына шектеу қою отандық өндірісті дамытуға кепілдік бере ме? Басты тақырыпты айтамыз. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдетте Мирамгүл мәдәлі және бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып отырған бірнеше қонағымыз бар. Таныстыра кетейін. Самат Тәңірбергенов мырза, Қазақ жеңіл өнеркәсіп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің модельер конструкторы, Лобар Абдуғаппарова ханым, тәуелсіз сарапшы, және Нұралы Нұрлыбай мырза, сауда және интеграция министрлігі, техникалық реттеу және метрология комитетінің сарапшысы. Қайырлы кеш, Нұралы мырза, алғашқы сауал өзіңізге. Ол аяқ киімнің маркировкалануына қатысты. Бұл процесс қалай жүргізіледі? Осы жөнінде ақпарат бере кетсеңіз. Қайырлы кеш. Жалпы бұл аяқ киімдерді таңбалау оператормен Қазақстан Республикасында тауарларды таңбалау және оларды қадағалаудың бірыңғай операторы Қазақтелеком шығарған дата матрикс технологиясы бойынша жазылған кодты тауардың қаптамасына жапсыру арқылы жүргізіледі және бұл код тауардың шыққан күннен бастап немесе импортталған күннен бастап оның толықтай сатуға дейінгі барлық өмірлік циклын қадағалауға мүмкіндік береді. Яғни осы жерде нақтылай кетейік, Нұралы мырза, демек бізде көп 80% өнім, әсіресе мынау аяқ киім өнімі, ол шет мемлекеттерден кіргізіледі елімізге. Яғни осы шет мемлекеттен кіргізілген тұста бұл аяқ киімдерге арнайы маркировкалар қойылады. Жаңа өзіңіз айтып өткендей. Енді осы жерде тағы бір сауал, дәл осы мәселеге қатысты сарапшылардың пікірі енді бұл. Яғни шет мемлекеттен кіргізілетін кәдімгі тауарлардың бағасы кем дегенде 10.000 теңгеге өсет деген болжам бар. Бұл қаншалықты шындыққа сай? Бұл болжамға қатысты айтатынымыз, бұл жалпы тауарға аяқ киім өнімдеріне жапсырылатын бұл бір бақылау сәйкестендіру белгісі дейміз. Соның бағасы қазіргі таңда бұл талқылануда. Өйткені 2019 жылы шілдеден бастап пилоттық жоба жүргізілді және ол 2020 жылдың 31 желтоқсанында аяқталған болатын. Осы қазір пилоттық жобаның қорытындылары келтіріліп талқылануда. Соның шеңберінде бұл аяқ киімдерге жапсырылатын бақылау сәйкестендіру белгісінің құны бұл 3 теңге көлемінде болады. Сонымен қатар аяқ киім өндірушілерге қажетті жабдықтар бар. Сатып алуға бұл тарапта бұл қажетті жабдықты сатып алуда мемлекеттік қолдау шаралары көзделген. Соған байланысты бұл нақты қаншалықты тауар бағасына әсер ететіні айту қиын. Тағыдан нақтыла кетейін, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, жаңағы сатып алуға, яғни мемлекеттің қолдауы бар дедіңіз. Бұл қолдау нақты қандай мақсатта беріледі? Бұл тауарларды таңбалауда қажетті жабдықтарды сатып алуға тауар өндірушілерге бағытталған қаржылай қолдау шарасы. Бұл мемлекеттік даму 2020-2025 жылдар аралығын осы индустриялық инновациялық даму бағдарламасында көзделген. Яғни бұл тегін беріле ме, жаңағы жабдықтарды сатып алуға, әлде бір несие түрінде беріле ме? Субсидия ма, несие ма? Бұл қазіргі таңда бұл тиісті қаулы жобасы қазіргі пысықталуда. Бұл қазіргі таңда бұл жоба бойынша бұл субсидия ретінде. Субсидия ретінде, иә. Жаңағы 3 теңгеңізге қатысты. Яғни әр пар аяқ киім өніміне 3 теңге қосылады, иә. Жаңағы маркировканың құны солай шығады. Әлде қате түсініп отырсыз? Қазіргі таңда талқыланып жатқан баға бұл сол 3 теңге көлемінде. Түсінікті. Бізге қосылып отырған сарапшыларымыз. Керісінше, қоса айта кететін жайт, керісінше бұл қазіргі осы біздің ресми ақпарат бойынша мемлекеттік кіріс органдары бізбен алмасып отырған. Бұл жеңіл өнеркәсіп саласында көлеңкелі тауар айналымының көлемі 63%-ға дейінгі мөлшерді құрап отыр. Осы тауарларды таңбалауды енгізу жалпы бұл тауарлардың көлеңкелі айналымын едәуір төмендетіп, жалпы барлық бизнес өкілдері үшін жағдайды теңестіруге бағытталады. Сол арқылы ол тауарлардың сапасы мен экономикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Өйткені сондай-ақ сол арқылы бюджетке салық түсімдерін арттырады. Осылайша жалпы бизнес өкілдерінің жалпы теңестірілген жағдайда өздерінің жұмысын жүргізуі болашақта керісінше бағаның төмендеуіне алып келеді. Түсінікті. Енді осы тұста Самат мырза, өзіңізден сұра кеткім келіп тұр. Сіз айтылған мәселелермен қосыласыз ба? Мұны сұрап отырған себебім, және бұл сауалдардың шығу төркіні де қазіргі күні бұқаралық ақпарат құралдарын қарасаңыз, барлық мүмкін бұл сол шет мемлекеттен тауар тасушы, сол арқылы өз кәсібін дөңгелетіп отқан кәсіпкерлердің пікірі болуы мүмкін. Мәселен, әсіресе түрік мемлекетінен тауар тасымалдап отырған азаматтардың көбісі, мәселен, 25 мың теңге тұратын аяқ кейімнің жаңағы маркировкалаудан кейін құны 35 мыңға дейін өседі деген сияқты пікір білдіріп жатыр. Бұның таяқтың екі ұшы бар. Сіз отандық өндірушінің қызметкері ретінде көзқарасыңыз қандай? Оның пайдасы зор деп жаңа айтып кетті ғой. Теневой бизнесте жүрген теневой подпольный шығарылатын өнімдерден жайлап ағыстыра, ол түбінде оны құртады по-любому маркировка арқылы. Отандық өнімдерді бір-біріне конкуренция пайда болады. И өзіміздің бюджетке пайда түседі. Оның пайдасы зор. И еще біз өзіміздің өндіріп атқан тауарды бақылап отыру арқылы сондай пайдасына келеді. Қараңызшы, елімізде қазір 25-тен астам аяқ киім өндіретін фабрикалар бар екен. Енді ең бастысы, олар 40-қа жуық фабрика, негізінен мынау надлоктың егер берген ақпараттарына қарайтын болса, 40-қа жуық фабрика осы аяқ киім өндіру саласына қарай бет бұрған кәсіп орындардың қатарында. Тіпті өзіңіздің қызмет етіп отырған өндіріс орнының өзі қазірдің өзінде 500 мың пар аяқ киім шығаруға негізделген екен. Енді осы тұрғыдан алып қараған кезде сіздер үшін баға өсе ма, өспей ма жаңа маркировкадан кейін? Сіздердің бағаларыңыз дәл қазір қойып отырған? Өседі. Өседі. Сіздердегі... Өйткені біз салық төлейміз, пошлин, соның арқасында біздің аяқ киімді тоже қымбаттайды бағасы. Тіпті 3 теңге болса да, маркировканың құны 3 теңге болса да. Қымбаттайды, қымбаттайды. Соответственно, налог төлегеннен кейін уже заңды түрде жүргеннен кейін олардың ақпараты бойынша бізге беретін, олардың үздіксіз түрде жұмыс істейтін телефон номері бар. Әр уақытта кеңес беріп туындаған мәселелер бойынша жауап беруге. Біз өз тарапымыздан оларға сұрау салып, бұл бағытта жасалып жатқан жұмыста тағы да тексереміз. Егер кәсіпкерлік өкілдерімен жұмыста қиындықтар туындап жатса, оны да бақылауға аламыз деп айтамын. Келесі, жаңа мен басында атап өткендей, бұл жалпы аяқ киім өнімдерінде, жеңіл өнеркәсіп тауарларында таңбалауды жүзеге асырып жатқан бүгінгі таңда бұл салалық министрлік, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі. Бұл жаңа айтып кетерлік тағы бір жайт. Бұл қазіргі таңда реттеушілік әсерге талдау жүргізілуде. Бүгінгі таңда сол жаңа пилоттық жобаның қорытындысы бойынша толықтай барлық таңбалауды, міндет таңбалауды енгізудің бағасының құны және де оның мерзімдері туралы барлық нормативті құқықтық актілердің жобалары бизнеспен келісіліп қана қабылданатын болады. Бұл сонымен қатар жаңағы... Сіз айтып өткен мемлекеттік субсидиялау бұл 100% көлемін қамтима, аппараттың құнының, әлде қандайда бір бөлшегін ғана қамти алама? Келісілудегі жоба бойынша ол қажетті құралдың, жабдықтардың ол 50%-на дейінгі мөлшерін, немесе 30 000 айлық есеп көрсеткішке дейінгі мөлшерде соманы өтеуге бағытталған. Өтеуге бағытталған, иә? 30 000 айлық есеп көрсеткіш көлеміне дейінгі бағыда. Сонымен қатар, сауда қызметін реттеу туралы заңға сәйкес, бірыңғай оператор Қазақтелеком әртүрлі қаржылай инструменттер арқылы, бұл жалға алып, жалға беру немесе лизинг арқылы болсын, қажетті жабдықты ұсынылатын жағдайда қазір бизнес өкілдеріне. Бұл тиісті заңнамада көрсетілген, сонымен қатар қазіргі таңда бірыңғай оператор Қазақтелеком үкімет тапсырмасы бойынша әртүрлі жеңілдікті қарастырып отыр, иә? Жеңілдікті условия дейміз ғой, былайша айтқанда. Сол арқылы лизингке беруді, тиісті жабдықты қарастыруда қазір. Осы бір ай көлемінде олар бізге тиісті ақпаратты енгізу тиіс, қандай шешім қабылдады. Бұл ретте біз білеміз, әр бизнес өкіліне шығындар, бастап бағытында шығындар тура келетіндігі. Бұл қажетті шара, алайда оның алдағы қайтатын болашақта көлемі де болжаммен біз есептеп отырмыз. Бұл жалпы 200 миллиард теңгеге дейінгі көлемде жеңіл өнеркәсіп тауарларының заңды айналымын көтереді. Бірақ мынандай бір мәселе туындайды да, Нұралы мырза. Енді кәсіпкерлер ол түсінікті лизингке алар, өзінің қалтасынан төлер дегенмен, біздің отандық өндірушілерде, шет мемлекеттен аяқ киім тасушыларда өзінің қалтасынан кеткен шығындарын кәсіпкерлер аяқ киімнің сатылатын құнына қосып қояды да. Сонда соңында біздің кәдімгі отандастарымыз, қазақстандықтар өзінің қалтасынан бұрын мәселен, қалтасы көтермейтіндер 5 000 алып жүрген аяқ киімді 10 000-ға, қалтасы көтеретіндер 25 000 алып жүрген аяқ киімді 35 000-ға қосып алайын деп тұр да. Сонда бәрібір соңғы бұл жердегі зардап шегетін азаматшалар ол өзіміз сияқты тұтынушылар, сізбен біз. Осы тұрғыдан бұл мәселені қарастырып көрдіңіздер ме? Бағаның өспеуіне қатысты, болмаса білмеймін, бағаны реттеуге қатысты. Бұл мәселе қаралды ма жалпы? Сол бағаны реттеу мақсатында жаңа мен айтқан барлық қолдау шаралары, мемлекет тарапынан барынша қолдау шаралары көзделіп жүзеге асырылуда. Біз жабулы қазан күйінде қалдыра алмаймыз, өйткені соңында, жаңа айтып өттім, барлығын төлейтін ол азаматтар, тұтынушылар, және бұдан бөлек өзіңіз білесіз, атамекен бизнес ол міндетті түрде кәсіпкерлердің даусын, үнін сіздерге жеткізуге мүдделі, солай ғой. Сондықтан айтылған мәселелерге байланысты сіздер болашақта тағы да бұл мәселені қолға алып қарастырады деп сенеміз. Және соңғы алып қосарыңыз болса, қысқа-нұсқа. Иә, міндетті түрде біз бұл мәселелерді міндетті түрде қарастырамыз. Техникалық ақаулар қазіргі мүмкін білсеңіз, 1 қазаннан бері 2020 жылдың темекі өнімдеріне міндетті таңбалау енгізілді. Оның алдында 2 жылға жуық уақытта пилоттық жоба жүргізілді. Ол пилоттық жоба барысында кейінде техникалық ақаулар болды. Бірақ сол оператор өзінің қателіктерін, барлық техникалық ақауларды түзеу жөнінде жұмыстар жүргізді. Қазіргі таңда сол жаңа Лобар ханым айтып отқандай, бұл реттеушілік әсерге талдау анализ деп айтып отыр. Ол әлі аяқталған жоқ, бұл әлі қарастырылуда, нәтижесі үкіметке енгізілетін болады. Түсінікті, көп рахмет. Және солардың қатарында осы бағдарламада талқыланған мәселелерде ескеріледі деп сенеміз. Соңғы сауал, бұл таңбалау тек қана аяқ киімге қатысты ма, әлде киім-кешекке де қатысты бола ма? Бәріне. Қазіргі таңда 2020 жылы 31 желтоқсанда аяқталған аяқ киім өнімдерін таңбалау пилоттық жобасы аяқталды. Соның шеңберінде ғана қарастырып жатыр. Қазір бірақ жеңіл өнеркәсіп тауарларының, сол жаңа қарапайым киім өнімдері де қазір пилоттық жоба сатысынан өтуде әлі. Түсінікті. Жақсы, көп рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп, бізбен тікелей байланысқа шыққандарыңыз үшін алғыс айтамыз. Алардақты ағайын, біз өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз. Аман, сау болыңыздар.